Саламатсыздар ма окуучулар? Бүгүн биз химия пани боюнча тесттерди талдоо жумушун жүргүзөйүк деп отурдук. Биринчи сурак сайкестендириңиз дейди. Жана форматка сайкес 2016-2017 жылга тестлөөдө осындай сурактар болот экен. Яны силерге бир баганда сурактар берилет, экинчи багандагы сурактар менен сайкестендирүүңүз керек. Бизде биринчи баганда косполор берилген экен. Канттын судагы эртиниси, аз содасынын судагы эртиниси, темир унтактары менен кум және спирттің судағы ертіндісі екен. Және екінші бағанда тазалау әдістері берілген. Яғни магнит қолдану арқылы, айдау арқылы, қайта кристалдану арқылы және тұндыру арқылы. Енді бірінші қоспаны қарастырып кетейік. Бізде қанттың судағы ертіндісі. Қанты суда еріткен кезде бізде қант толығымен суда еріп кетіп, біз оны көзбен де, микроскоппен де көре алмаймыз. Еріген қанты, сондықтан ол біртекті қоспа болады. Ал біртекті қоспаны бөлудің бізде екі әдісі бар еді, қайта кристалдану және айдау. Қайта кристалдану әдісі бізде қашан қолданылады? Егер бізде қатты зат пен сұйық зат көбінесе қосылған кезде, яғни қоспа пайда болған кезде, біз оны қыздыру арқылы, яғни құрамындағы суды буландырып, немесе сұйықтықты буландырып, қатты заттың және ыдыстың түбінде қалдыру арқылы қолданатын әдіс еді. Яғни қанттың судағы ертіндісі бізде қайта кристалдану әдісі бойынша тазарады екен. Екіншісі, бізде ас содасының судағы ертіндісі. Ас содасында суда ерітетін болсаңыздар, дәл сол қант сияқты бізде біртекті қоспа пайда болады. Ол қоспаны біз көзбен де құрамындағы ас соданы көзбен де микроскоппен де көре алмаймыз. Сондықтан бұл әдісті де қайта кристалдану, бұл қоспаны қайта кристалдану әдісі бойынша тазартсақ болады екен. Үшінші қоспа темір мен құмның ұнтақтары. Яғни бұл жерде темірдің жеке, біз білеміз темір мен құм екеуі екі түрлі зат, бірақ екеуін араластырған кезде қоспа пайда болады. Соған қарамастан қоспаның құрамындағы жеке-жеке зат өзінің қасиеттерін сақтайды екен. Біз білеміз, темір магнитке тартылғандықтан біз магнит қолдану арқылы темірді ұнтақтарын бір бөлек, құмды бір бөлек бөле алады екенбіз. Яғни үшіншіні тазарту үшін бізге А әдісі керек екен. Және төртінші спирттің судағы ертіндісі. Яғни бұл да біртекті қоспаға жатады, себебі спирт суда шексіз ериді. Сондықтан біз оны көзбен де микроскоппен де көре алмаймыз. Ал біртекті қоспа болса да, жаңағы қант пен ас содасының ертіндісі сияқты. Бірақ біз бұл қосылысты, яғни бұл қоспаны айдау әдісімен, яғни Б әдісімен бөледі екенбіз. Себебі бұл жердегі айдау әдісі неге негізделген? Жаңағы екі сұйықтықтың және қайнау температурасының әртүрлілігіне негізделген екен. Сонда жауабымыз бізде С АБ болады екен. Яғни ол бізде С жауабы. Келесі сұрақ. Сәйкестендіріңіз. Яғни бізге химиялық қосылыстар берілген екен және индекстерінің қосындысын табуымыз керек екен. Бірінші қосылыс бізде натрий 2SO3. Яғни индекстері дегеніміз, яғни құрамындағы әрбір элемент қанша атом бар екенін көрсететін сандар. Яғни бұл сандар көбінесе элемент жағының төменгі жағында көрсетіледі. Яғни 2-3 және күкірт атомында бізде 1 екені белгілі. Жазылмайтын болса 1 екені белгілі. Сонда қосып шығатын болсаңыздар, осы сандарды сізде 6-ға тең болады. Яғни сіздерде біріншісі Б-ға сәйкес келеді. Екінші қосылыс сіздерде калий 2SO4. Индекстерінің қосындысы 2, 1 және 4. Қосатын болсаңыздар, сіздерде 6-ға 7-ге тең екен, кешіресіздер. Сонда 2-нің жауабы сіздерде С. Үшінші қосылысымыз бізде CH3 COO 2 еселенген кальций. Бұл жердегі индекстердің қосындысын табу үшін біз біріншіден мына сыртта тұрған 2-ні жақшаның ішіне ашып көбейтуіміз керек. Нәтижесінде бізде С-дан 2-еу, H-дан 6-ау, С-дан тағы да 2-еу, O-дан 2-еу, O-дан тағы 2-еу және кальцийден 1 атомы бар қосылыс пайда болады. Сонда индекстерді қосып шығатын болсаңыздар 2, 6, 2, 2, 2 және 1 қосындысы сіздерге 15 береді екен. Яғни бізде үшіншінің жауабы Д. Және ең соңғы қосылыс бізде CH4 екен. Яғни бізде бұл жерде 1 индекс бар және 4 бар. Қосатын болсаңыздар 5. Сонда 4-ші жауабы сіздерде А екен. Сонда жауабы сіздерде BCDA. Яғни Б жауабы екен. Бағандардың арасындағы сәйкестікті көрсетіңіз дейді. Бізге не берілген екен? Элемент берілген екен және оның латынша атауы берілген екен.
Birinci katardaki element bizde temir. Onun latınca atağı ferum. Ya? Yani bizde bir dığa sekiz keledi eken. Екіншісі бізде оттек. Оттектің латын атауы оксигениум. Яғни А жауабы. Үшіншісі бізде кремний элементі. Кремнийге бізде силициум деп аталады. Яғни бұл жауабы. Және төртіншісінде бұл мыс. Мысқа бізге купрум деген ат сәйкес келеді латын атауы. Сонда бізде ДА, БЦ деген жауап. Яғни сәйкестендіретін болсаңыздар. Феррум былаймен сәйкестенеді. Оттек былай, былай және былай. Бізде дұрыс жауап С болады. Келесі сұрақ. Валенттіліктерді сәйкестендіріңіз. Яғни бұл жерде бізде 5 валенттілік берілген, яғни азот элементі барлығымыз білетіндей айнымалы валенттілік көрсеткендіктен 1, 2, 3, 4, 5 деген валенттіліктерді көрсете алады екен, және қасында оның қосылыстары берілген. Осы қосылыстармен біз не істеуіміз керек? Валенттіліктеріне сәйкестендіруіміз керек. Яғни бір валентті азот төменнен бастайық біз. Бізде мына қосылыс. Себебі анықтайтын болсаңыздар, оттек бізде тұрақты 2 валентті еді. Азот бізде бір валент еді, бұл жерде. Біз не істейміз? Қалай анықтаймыз? Осы екі санның ең кіші ортақ еселігін анықтаймыз. Ең кіші ортақ еселігі 2-ге тең. Осыны 2-ні 2-ге бөлетін болсаңыздар, оттектің бізде 1 деген коэффициент шығады. 2-ні 1-ге бөлетін болсаңыздар, 2 деген шығады. Сонда бізде молекула формула N2O1 немесе N2O. Сондықтан бізде бір валенттілікке сәйкес бұл N2O, 2 валенттілікке сәйкес NO, 4 валенттілікке сәйкес NO2 және 5 валенттілікке сәйкес N2O5. Яғни бізде С жауабы болады екен. Келесі сұрақ. Салыстырмалы молекулалық атомдық массасы ауаның молекулалық массасынан көп болатын заттар санын көрсетуіміз керек. Яғни бұл жерде ауаның молекулалық массасын білуіміз керек. Ең біріншіден ауаның молекулалық массасы барлығымыз білетіндей 29 грамм мольге тең. Енді мына берілген қосылыстардың атомдық массаларын есептей көрейік. Бізге бірінші берілген қосылыс аммиак формасы NH3, көмір қышқыл газы бізде CO2, көмір диоксиді бізде CO, азот газы болғандықтан бізде N2, фтор газы бізде фтор2, фосфор бізде P, натрий бізде натрий және көміртеміз С екен. Енді осылардың молекулалық массаларын есептей көрейік. Аммиактың молекулалық массасын есептейтін болсаңыздар 17, CO2-ні бізде көмір қышқыл газы 44, CO2-ні бізде 28, N2-ні 28. Фтор 2-дікі 38, фосфордікі 31, натрийдікі 23 және көміртектікі 12 екен. Енді бұлардың ішінен бізде 29-дан асатыны 44 бар екен. Яғни көмір қышқыл газындікі 38 бар екен. Бұл фтор, кешіресі фтор газындікі және 31 бар екен. Бұл фосфор элементінің атомдық массасы екен. Сонда жалпы бізде 1, 2, 3 қосылыс бар. Яғни ауаның молекулалық массасын асатыны. Яғни А жауабы болады екен. Келесі сұрақ. Калий, OH, алюминий 2O3 және N2O5 қосылыстарындағы алғашқы элементтерін, валенттіктерін анықтауымыз керек. Үш элементтер жазайық. Калий, OH, алюминий 2O3 және N2O5. Калий біз барлығымыз білетіндей тұрақты валенттілік көрсетеді. Ол 2 1 валентті, кешіресіздер. Алюминий бізде тұрақты валенттілігі, сондықтан бізде бұл 3 валентті көрсетеді әрдайым. Тек қана тұрақсызы, айнымалысы бізде бұл жерде азот. Азот бізде 1-ден 5-ке дейінгі валенттіліктерді көрсете алады. Біз білетіндей оттек бұл жерде 2 валенттілікті көрсететін болса, азот бұл жерде 5 валенттілікті көрсетеді. Себебі екеуінің ортақ, ең кіші ортақ еселік бізде 10 деген санды береді. 10-ды 2-ге бөлетін болсаңыздар, сіздерде оттектің 5 коэффициенті шығады. 10-ды 2-ге бөлетін, 5-ке бөлетін болсаңыздар, валенттілікке азоттың бізде 2 деген коэффициенті шығады. Сонда N2 ол 5. Сонда алғашқы элементтердің валенттіліктері бізде 1, 3 және 5 екен. Жауаптарын іздейтін болсаңыздар 1, 3 және 5. Яғни А жауап екен бізде. Келесі сұрақ. Таза заттардың түрлері. Жалпы табиғатта заттар бізде 2 түрлі болып бөлінеді. Негізі табиғаттағы заттар. Бұл бізде таза зат болады. Және қоспа күйінде кездеседі. Бүкіл заттар. Таза заттардың өзі құрамына қарай, яғни бір элемент атомнан тұра ма, немесе екі, немесе одан да көп элемент атомнан тұра ма, соған байланысты таза заттар бізде жай зат болып бөлінеді және күрделі зат болып екіге бөлінеді екен. Яғни жауабы жай заттар мен күрделі заттар. Яғни 3 пен 5-ші жауап екен, яғни Б жауабы. Келесі сұрақ. Үлкен периодтарды көрсетіңіз. Жалпы периодтық жүйеде бізде 7 период бар.
Алғашқы үшеу бізде күші период деп аталатын болса, төртінші, бесінші, алтыншы, жетінші бұл бізде үлкен периодтар қатарына жатады екен. Сонда үлкен периодтар бізде 4, 5, 6, 7, яғни дұрыс жауап екен. Сутегінің изотоптары. Жалпы табиғатта негізі кез келген элементтің атомдық массасын есептеу үшін біз әр бір элементтің изотоптарының орташа массасын, яғни табиғаттағы қанша массалық үлесі бар екенін ескере отырып есептейді екенбіз. Негізі біз барлығымыз білетіндей, периодтық жүйеде сутегі бізде атомдық массасы бір. Бірақ табиғатта бізде сутегінің үш түрі кездеседі екен, яғни оны біз изотоптар деп атаймыз. Оның құрамындағы электрон саны барлығында бірдей болатын болса да, бірақ олардың атомдық массасы әртүрлі екен. Яғни бізде сутектің атомдық массасы 1 деген бар, атомдық массасы 2 деген бар, және атомдық массасы 3 деген, 3 түрлі сутегіміз бар екен. Яғни атомдық массасы 1 болатын сутекті біз проти деп атаймыз. Атомдық массасы 2 болатын бізде дейтери деп атаймыз. Және атомдық массасы 3 болатын біз трити деп атаймыз. Yani табиғатта осындай 3 түрлі изотоп бар екен. Яғни проти, дейтери және трити. 1, 4, 7. Яғни D деген жауап. Атомның құрамына кіреді. Негізі атом дегеніміз барлығымыз білетіндей химиялық жолмен бөлінбейтін ең кіші бөлшек. Бірақ соған қарамастан 1911 жылы Резерфорд деген ғалым не істеген, атомның құрамын зерттеуге тырысқан. Ол кісі жаңағы атомға альфа сәулелерімен шабуыл жасаған, нәтижесінде кейбір альфа сәулелерін кері қайтқанын байқаған. Нәтижесінде кейінде зерттеулер жүргізіліп, атомның құрылысы анықталған болатын. Атом деген бізде ядродан құралған, және оның сыртында осындай көптеп электрондар айналып жүреді екен. Яғни атом бір сөзбен айтқан кезде ядродан құрылады, және оның сыртында айналып жүрген электрондардан тұрады екен. Ядроның өзінің құрамын зерттей келе ғалымдар ол нейтрон мен протоннан тұрады деген қорытындыға келген екен. Сонда атом бізде нейтроннан тұрады, протоннан және электроннан тұрады екен. Яғни бізде Б жауабы, екінші жауап, алтыншы және жетінші жауап екен. Сонда жауабы Б. Келесі. Бейметалдарды көрсетіңіз. Енді бұл жерде 8 элемент берілген. Бізде кремний, бұл бізде бейметал. Рубиди, бұл бізде метал. Алюминий метал. Қорғасын метал. Фосфор бейметал. Кальций метал. Күміс метал. Және магний метал. Сонда бейметалдар бізде 2-еу. Яғни бұл бізде кремний мен фосфор екен. Жауабы 1 мен 5. А жауабы. Келесі сұрақ. Сыртқы энергетикалық деңгейі NS2 және NP3 болатын элементтерді көрсетіңіз. Барлығымыз білетіндей, мына электронды конфигурацияға көңіл аударатын болсаңыздар, бізде соңғы қабатта S ұяшықта 2 электрон бар екен, P ұяшықта 3 электрон бар екен. Яғни бұл бізге қандай мәлімет береді? Осы ұяшықтардағы электрон санын қосатын болсаңыздар, сіздерге 5-ке тең болады. Яғни бізде сол элементтердің ең соңғы қабатында 5 электрон бар деген мәліметті береді екен. Енді барлығымыз білеміз, қай топша элементтерінде 5 электрон болады, бұл 5-ші топша элементтері. Яғни бұл біз жауаптардың ішінен 5-ші топша элементтерін табуымыз керек екен. Бұл жерде бізде азот болады, және мышьяк болады, сонда жауабы D болады. Келесі сұрақ. D элементтерді көрсетіңіз деген сұрақ екен. Кез келген элементтің қай S элемент пе, D, P элемент пе, D элемент пе, F элементке жататын білу үшін біз оның электрондық соңғы қабатында D ұяшық немесе S ұяшық немесе P ұяшық екен ұяшықтарын толғанын білуіміз керек. Егер бізде ең соңғы D ұяшық толатын болса, сәйкесінше сол элементтер бізде D элементтері болып табылады екен. Оларға индиді қарастыратын болсаңыз, сізде ол P элементке жатады, себебі соңғы бізде P ұяшықтар толады. Стронций бізде P элемент,
Seri bizde P element. Snap bizde D element. Surima bizde P element. Magni bizde S element. Sebebi sonu S yaşıtlar tuladı iken. Mırış bizde D element. Sonra cevabımız bizde snap bir mırış buladı iken. Yani 4 ben 7 D degen cevabı iken. Келе сұрақ, гибридтену типі SP2 болатын заттарды табыңыз дейді. Бұл жерде сұрақтың жауабы алюминий хлориді болады. Тек қана себебін түсіндіріп кетейік. Алюминий хлор 3. Енді қараңыздар, алюминий негізгі күйде S ұяшықта бізде 2 электрон, P ұяшықта 1 электрон болады. Бірақ қозған күйде S ұяшықтағы 1 электрон P ұяшықтарына кетіп, бізде 3 жұптаспаған электрон пайда болады екен. Барлығыңыз білетіндей, хлордың негізгі күйінде бізде ең соңғы қабатында бір жұптаспаған электроны бар. Екінші хлорды алатын болсақ, дәл солай. Және үшінші хлорды алатын болсақ, дәл солай. Яғни, әрбір хлор атомында бір жұптаспаған электрон бар екен. Сол кезде бізде байланыс пайда болу үшін, яғни алюминий мен хлордың арасында, хлордың алюминий мына жұптаспаған электроны несейді хлорға өз электронын береді. Мына екінші электрон екінші хлорға кетеді, үшінші электрон үшінші хлорға кетеді. Нәтижесінде бізде ортақ электрондық, яғни иондық байланыс арқылы бізде үш осындай байланыс пайда болады, яғни алюминий хлор үш деген. Байқайтын болсаңыздар, бізде байланыс құруға S ұяшық қатысы тұр екен, екінші байланыс құруға P ұяшық қатысы тұр екен, үшінші байланыс құруға P ұяшық қатысы тұр екен. Сонда жалпы гибридтену түрі қанша болады? S қосу P қосу P, яғни SP2. Қалған қосылыстарды қарастыратын болсаңыздар, сіздерде SP2 болатын қосылыс жоқ, тек қана SP мен SP3. Сондықтан жауабы тек қана алюминий болады екен, С жауабы. Ковалентті полюссіз байланысты көрсетіңіз. Полюссіз байланысы бар қосылыстарды көрсетіңіз. Ковалентті байланыс жалпы бізде ортақ электрондық жұптардың ортақ электрондық жұп әсерінен пайда болған байланыс, ол өз екіге бөлінеді, полюсті және полюссіз. Айырмашылығы, егер бізде бір элемент атомдары болатын болса, полюссіз болады, егер әртүрлі элемент атомдары болатын болса, полюссіз болады. Мысал ретінде H4 немесе H2. Сондықтан бізге полюссіз табу үшін бізге бірдей элемент атомдарын табуымыз керек. Бұған бізде фтор газы жатады, яғни фтор 2 және алмаз жатады екен. Сонда жауабы 4 пен 8. Себебі алмаздың құрылысын қарайтын болсаңыздар, ковалентті полюссіз байланысқа жатады. Келесі сұрақ, 6 сигма және 2 пи байланысы бар заттарды табуымыз керек. 8 қосылыс берілген, соның ішіндегі 5-ші мен 8-ші қосылысты қарастырып кетейік. Яғни бізде натрий сульфатының формуласы натрий 2SO4. Бізге құрамындағы байланыстардың түрін немесе жалпы санын табу үшін бізге бұл қосылыстардың құрылымдық формасын жақсы сала білуіміз керек. Кез келген қосылысының құрылымдық формасын сала білу үшін біз бұл элементтердің валенттіктерін білуіміз керек. Біріншіден, натрий бізде тұрақты бір валентті, оттек бізде тұрақты екі валентті, және бұл жердегі күкірттің валенттілігі, көрсетін валенттілігі 6-шы валенттілік. Яғни бұл жердегі үш элементтің ішіндегі ең үлкен валенттілік көрсететін бізде күкірт. Сондықтан біз оны ортаға қоямыз. Және бізде көңіл аударуымыз керек, бір валентті екі натрий атомы бар екен. Сондықтан олар тек қана күкіртпен не арқылы, оттек арқылы байланысады екен. Оттек бізде екі валентті болғандықтан бір жағы натриймен, бір жағы күкіртпен байланысатын болса, екі оттегіміз қалды, олар жаңағы күкіртпен байланысады екен. Санайтын болсаңыздар, күкірттің валенттігі 1, 2, 3, 4, 5, 6 валенттігін сақтап тұр, қалған элементтер де валенттігін сақтап тұр екен. Енді барлығымыз білетінде, егер бізде дара байланыс болатын болса, бұлардың барлығы сигма байланыс. Ал қос байланыс болатын болса, бұның ішіндегі бір байланысы сигма, екінші байланысы пи байланысы екен. Бірінші сигма, екінші пи. Сонда жалпы санайтын болсаңыздар, сіздерде бұл жерде 6 сигма байланыс бар, және 2 пи байланыс бар екен. Біз іздеп отқан қосылыстың біреуі натрий сульфаты екен. Екіншісі қосылыс бізде кальций сульфаты, яғни бұл жерде күкірт бізде 6 валентті көрсетеді, оттегі 2, және кальций 2 валентті көрсетеді. Дәл натрий сияқты, бірақ айырмашылығы, натрийге сөрте жоқты айырмашылығы бізде натрийлардың орнында кальций болады екен. Жалпы байланыстар санап шығатын болсаңыздар, бұл сигма, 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 және пи, пи. 6 сигма,
2 pi balans болот экен. Сонда изделинде қосулар бизде 5 пен 8 элементтер, яғни А жауабы екен. Келесі сұрақ. Кристалдық тор түрі молекулалық болатын заттар. Яғни барлығымыз білеміз, е, егер бізде заттар молекула күйінде кездесетін болса, олардың көбінесе кристалдық торлары молекула. Оларға көбінесе ковалентті полюсті және полюссіз байланыс арқылы құралған қосылыстар жатады екен. Егер бізде осы ретінде 6-шы, 7-шы қосылысты қарастырайық, бұл бізде бір металдардың тұздары мен металдардың оксидтері. Бұлардың құрамындағы байланыс бізде иондық. Сондықтан бізде кристалдық тор кешіресіздер иондық. Бізге қатысы жоқ. Біз іздеп отырған қосылыстарымыз бізде CO2, яғни көмірқышқыл газы, бұның кристалдық тор молекулалық және ақ фосфор, иә? Ақ фосфор құрамында тек қана бір элементтен тұрғанымен, бірақ бұл ақ фосфордың құрылысына сәйкес кристалдық торы молекулалық болады екен. Сонда іздерінде қосылысымыз бізде 3 пен 4 екен. Қалған элементтердің барлығында бізде атомдық кристалдық тор түрі. Келесі сұрақ. Егер хлор элементінің салыстырмалы атомдық массасы 35,5 грамм моль екендігі белгілі болса, онда табиғатта кездесетін хлордың 35 атомдық массасы және хлордың 37 атомдық массасы изотоптардың табиғаттағы массалық үлестерін табуымыз керек екен. Бұл есепті шығару үшін бізде жаңа айтылғандай 35 атомдық массасы хлор бар және 37 атомдық массасы хлор бар екен. Массалық үлесін 35-тікі біз x деп белгілейтін болсақ x пайыз. Значит, бізде 37 болатын атомдық массасы болатын хлордың массалық үлесі неше? 100 пайыз алынған x болады екен. Сол кезде бізде жаңағы теңдеу құралады, яғни 35-ті біз көбейтеміз x пайызға, то есть массалық үлесін табамыз. Осыған қосатын болсаңыздар, сіздер 37-ні көбейтілген 100 минус x бөлінген 100-ге, сіздерде қанша шығу керек? 35,5 шығу керек. Енді бұл теңдеуді шығару үшін математикалық жолмен шығарамыз. Жалпы екі жағын 100-ге көбейтіп жіберсеңіздер, сіздер бөлшектен құтыласыздар. Нәтижесінде сіздерде 35x қосылған 3700 алынған 37x тең болады 3550 деген теңдеу шығады екен. Енді теңдеуді теңдеудің шығаруы бойынша бізде 2x неге тең болады? 150-ге тең болады. Сонда x-терін сіздерге 75-ке тең болады екен. Яғни сіздерде табиғаттағы 35 атомдық массасы 35 болатын хлордың массалық үлесі 75% екен. Ал қалғаны 25% бізде хлордың 37 болатын элемент екен. Яғни бұл бізде 4 пен 5-ші жауап. Яғни жауабы D.